Thank you for your coming to my country. Муа! Шетелдік жанкүйерлері әншіні кіреберістен ыстық ықыласпен қарсы алды. Сый-сияпаттарын ұсынып, қуана суретке түсіп жатты. Әлбетте, бұл кездесуге мүмкіндік алғандар Димаштың әр елдегі фан-клубтарының басшылары ғана. Мәселен, Польшадан келген Моника Василевскийдің Қазақстанға жол шығуына отағасы қарсы болған. Бірақ соған қарамастан Димашты көру үшін Ақтөбеге асыққан. I was in love with him, his voice and... Димаштың өнері мен үшін ерекше. Мен оны өнеріне табынушы ретінде қатты бағалаймын. Екі бала жолдасым бар. Жолдасым қызғаншақ. Мені жалғы жібергісі келмеді. Бірақ менің бәрі баратынымды білген соң рұқсат етті. Ал Аспанас елінен келген Лиу Чан Қытайдағы жанкүйерлер клубының мүшесі. 23 жаста. Димашпен Қытайда өткен байқауда танысыпты. Бір көргеннен-ақ Димаштың өз тілінде сөйлеп, үнемі қазақилығын танытып жүретініне қызықтым. Қазір мен қазақ әндерін сүйіп тыңдайтын болдым, дейді бойжеткен. Димашпен танысқаннан бері қазақ тілін үйреніп жүрмін. Қазақстанға кездесуге келу үшін жұмысымнан сұрандым. Димашқа қытайлық жанкүйерлердің сәлемін ала келдім. Әншінің өнеріне табынушыларда шек жоқ. Еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін әндерін сүйіп тыңдайтыны рас. Солардың бірі Жаңа Зеландиядан келген 63 жастағы Рай Уорд. Димаштың отанын көргеніне қуанған ол немерелерінің Димашқа ұқсағанын қалайды екен. Оны қазақ баласының тәрбиесі сыпайылығы қызықтырған. Кездесу барысында жанкүйерлер Димашты тәрбиелеген ата-әжесімен, өнерге баулыған анасымен, әкесімен әңгімелесті. Біздің туған қаламыз Ақтөбе өлкесінде өтіп жатқан шара біз үшін ыстық. Біз үшін ыстық болғасы сіздерге де жақсы қызық болады ғой деген ойдамыз. Сондықтан да енді Ақтөбе шағын ғана қала болғанмен өзіміз үшін үлкен әдемі сәнді де салтанатты қала. Сондықтан да сіздердің келгендеріңіз біз үшін үлкен маңызды. Сонысымен ыстық бізге. Әлемнің түпкір-түпкірінде Димаштың 5 миллион жанкүйері бар. Бұл әзірге фан-клубтарда ресми тіркелгендері ғана. Қазақстанға 11 шет мемлекеттің өкілдері келді. Олар 7 күн бойы Қазақстанды аралайды. Оның ішінде 4 күнді Ақтөбеге арнады. Рагүлен Шыбай, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.